Дин туралы заң өзгеріске ұшырау мүмкін. Ақтөбедегі лаңкестік оқиғадан кейін мәжілісмендер осындай шешім қабылдамақшы. Төменгі палата депутаттарының айтуынша 2011 жылы толықтырылған құжатты тағы да бір рет қарап шығу керек. Заңнама терроризм мен экстремизмнің тамырына балта шабуды көздеуі тиіс. Шенділер болған оқиғадан сабақ алып, қауіпсіздік шараларын күшейтеміз деп отыр. Сол кезінде қабылданған заңға мен тікелей қатысты болғам. Сол кезде енді өздеріңіз білесіздер, осы дінге қатысты заңды қабылдап, сол жерде біраз нормаларды кіргізген болатынбыз. Жалпы енді осы жағдайлардан кейін біз енді мәжілісте тағы да осы заңдарды қарап, оларға бір өзгерістер енгізу керектігін тағы да сұраптайтын боламыз. Жалпы енді бүгінгі күні терроризм, экстремизм деген енді тек қана Қазақстан үшін емес, біраз мемлекеттер үшін үлкен қауіп болып тұр. Айта кету керек, бүгінгі пленарлық отырысты депутаттар бір минуттық үнсіздіктен бастауды жөн санамады. Бір-бірін туған күндерімен құттықтап, мәз-майрам болып жатты. Бұған жылы орынтақтағылар мәселені мұндай шаралармен емес, нақты іспен шешу керек деп жылы қайырды.